Өткен бағдарламалардың бірінде Еркеш Шәкеевтің ұлы Сафардың іс-түссіз жоғалып кеткенін хабарладық. Оны барша жұрт жұмыла іздеді. Еріктілер мен құқық қорғау органдары да қарап қалмады. Көптеген қазақстандықтар оның үйге аман-есен оралуын қалап, дұғаларына қосып отырды. Өкінішке орай күні бүгін суық хабар келіп жетті. Белгілі композитордың ұлы Есентай өзенінің бойынан табылды. Осыған байланысты Еркеш мырзаның қайғысына ГКУ арнасы да ортақ екенін айтқымыз келеді.